Жуал ауданда пробация қызметінің есебінде тұрған азаматтарды қоғамға бейімдеу шаралар өткізілді. Ауданда жалпы 59 азамат пробация қызметінің тіркеуінде тұр. Олардың қоғамнан алшақтап қалмау үшін ұйымдастырылған іс-шара жайлы тілші материалында. Шараға облыстық адвокаттар кеңесі, сот орындаушылар мен заңгерлері шақырылды. Олар пробациялық тізімде тұрған азаматтар мен олардың отбасы мүшелеріне арнайы кеңес берді. Бізде ауданда жазасын өтеп жүрген азаматтармен, босап келген азаматтармен жұмыс жасайтын арнайы заң консультативтік кеңесші органы бар. Аудан әкімі жанынан құрылған. Осы кеңестің ұйымдастыруымен пробация бөлімімен бірлесе отырып, арнайы апталық жарияланды. Бұл апталықтың аясында біз ашық есік күндерін ұйымдастырып отырып, яғни осы пробация бөлімінде есепте тұратын аудан бойынша 59 азаматтардың әлеуметтенуіне, бейімделуіне, қоғамға бейімделуіне, оқшаулаудан тыс қалудың алдын алу мақсатында әртүрлі шаралар ұйымдастырып отыр. Атап айтқанда, бұл азаматтардың қазіргі таңда еңбек ақысынан жаңағы заңсыз банктердің тарапынан бұғатталған шоттардың ашылуы бойынша біз облыстан арнайы адвокаттар кеңесінің өкілін, сот орындаушыларын шақырып отырып, өйткені бұл азаматтардың көбісінде осы жалақысын алу мақсатында сұрақтары туындаған болатын. Сонымен қатар аудан әкімдігі жанындағы жазасын өтеу орындарынан босатылған және қоғамнан оқшаулаумен байланысты емес жазаны өтеп жүрген азаматтардың аяқтарына жүріс қимылдарын бақылауға арналған құрылғылар тағылды. Жуал ауданының пробация қызметінің есебінің жыл басынан бүгінде 100 сотталған азамат есептен өтті. Айлық есептік бойынша қазіргі таңда жуал ауданының пробация қызметінде 59 адамның азаматшалары есепте тұрады. Бүгінгі күнде ауданымызға 6 электрондық бақылау құрылғысы берілді. Бұл 6 құрылғы бақылау белгісі сотталған азаматтардың жүріс-тұрысын бақылауға іс-әрекетіне үлкен көмек береді. Соны бүгін ауданымызда іс-шараның мақсатында сотталғандарға кигізіп, ол бойынша түсіндірме жұмыстары жүргізіледі. Алдағы уақытта пробация есебінде тұрған азаматтарды түрлі шараларға тарту жалғасады. Қоғамға тез бейімделу үшін көмек көрсету тоқтамайды, дейді жауапты мамандар. Фархат Қаумен, Аслан Қожахметов, Әлімжан Ақпаев, 77 News, Жуал ауданы.